Ділмұрат тыңдайтынды Матқалид деп айтады дейді. Неге? Матқалид емес, д ғой. Мадхалид. Д мен айтылады, т емес. Не? Ділмұратты тыңдайтындарды Матқалид деп айтады. Мадхалид. Не үшін? Расымен не үшін Матқалид деп атайды? Көбісі білмейді. Өйткені ол жамағатты құрушы Раби Матқали деген Мединада болған бір шейх. 90-шы жылдары Саддам Хусейн, Ирактың Саддам Хусейн өте сол Иракты сондай дәрежеге жеткізеді, деңгейге. Қасындағы араб мемлекеттеріне шабуыл жасайды, Кувейтке шабуыл жасайды. Сол кезде Сауд Арабиясы қорқады. Мынау Саддам Хусейн қазір Ирак, Кувейтті басып алса, кейін бізді де басып алады. Сол кезде Саддам Хусейн күші, қару-жарағы мықты мемлекет болып тұр. Сауд Арабиясы не істейді? Американы көмекке шақырады. Бірақ Сауд Арабиясы, олар идеологиясы ваххабизмге құрылған. Сонау 2 ғасыр бұрын, мына 924 жылы Осман империясы құлайды ғой. Сол кезде бұлар Мекке, Мединаны басып алады. Жалпы мұнда 800 жылғы аяқтарында ваххабизм идеологиясы тарап, бүткіл Жазира аймағын, Мекке, Медина, Рияд, Сауд Арабиясын басып алады. Яғни түріктерден Осман империясынан бөлінеді. Олардың әу бастаңғы идеологиясы такфир идеология болады. Кәпір мемлекетті жандай құлату керек. Тіпті көптеген ғалымдардың да жандай шәһид қылады. Кәпір деп айттап, көптеген ғалымдарды да шәһид қылады. Енді ваххабизм идеологиясы кәпірмен дос болсаң, сен де кәпірсің деген идеология. Сен кәпірмен дос болсаң, сен де кәпірсің. Егер және сол кәпірден көмек сұрасаң, жәрдем сұрасаң, сен де кәпірсің деген ұстаным ұстанады. Енді Америкадан жәрдем сұрайды. Ал сол кезде кейбір ғалымдар көтеріліске шығады, жоқ, қалай сен кәпірмен достасасың? Ол болмайды дейді. Сол кезде не істейді? Сол кезде билік кәпірмен достасуға болмайды деген ғалымдардың барлығын түрмеге отырғызады. Билікке бағыныңдар, билікке бағыну керек деген ғалымдарды мінбарға отырғызып қояды. Олар таңертең кешке билікке бағыныңдар, билікке кім бағынбайды? Ол сәләфи манхаж емес, билікке бағыну керек, үкіметке бағыну керек деген ұрандарды күн сайын айтады. Сөйтіп халық тынышталады. Содан кейін 2 миллионға жуық әскерді Америка, Сауд Арабиясына кіргізеді. Сөйтіп Саддам Хусейн ол жаңағы соғыста жеңіліске ұшырайды, немесе артқа шегінеді. Осыдан бастап Матқалид деген жамағат пайда болады. Қандай? Үкіметті қолдайтын жамағат. Және сондай бір бауырымызбен кездестік. Сен Мұхаммад бин Абдул-Вахабтың артынан ересің ғой. Солай емес пе, иә? Енді Мұхаммад бин Абдул-Вахаб, сен ойласаңшы, кішкене ақылымда қозғалды. Мұхаммад бин Абдул-Вахаб ол үкімет емес, бүткіл империяға қарсы шықты ғой, Осман империясына қарсы шықты ғой. Сенің ұстазың, сенің көсемің ол үлкен империя, Осман империясына қарсы шықты. Сонда мына жерде, сол жерлерде олардың өтірігі көрініп қалды да. Сондықтан осы Матқалидтердің келіспейтін жерлері осы. Олардың әу бастағы Мұхаммад бин Абдул-Вахабтары империя, Осман империясына қарсы шығады да, құлатады да, енді келеді үкіметке бағыну керек деп. Топ-топқа бөлінсек, біреу Сауд Арабияның несін, біреу анаяқтың, біреу Талибанның, Афганистанның, біреу мынаяқтың, не боламыз біздер? Ойланайықшы. Біз қазір өзіміз жерімізді, елімізді ойлауымыз керек қой, біз халқымызды ойлауымыз керек. Басқа жақтың бір нәрсесін кіргіземізде, біз бауырлар бір-бірімізден айырылып қалып жатырмыз ғой. Түсінсеңдерші. Сондықтан біз басқа жақтың саяси несінен біздер құрбан болып кетіп жатырмыз, бөлініп кетіп жатырмыз. Елімізде қариялар көп болсын, ғалымдар көп болсын. Ал жоқ, тек анаяқтағы жамағат көп болсын, андай жамағат көп болсын, мынандай жамағат көп болсын деп. Ол шайтанның бір қаруы, білесіздер ме? Кім өз жамағатына тағассұп қылады, соқыр ереді, оның басында шайтан отыр деген сөз. Көп осы жігіттер жүрген, бір жолды ұстауға жүрген, өздерінің тарихын білмейді, өздерінің тарихын зерттемеген. Мысалы, пайғамбарымызға дейін жеткізетін тарихы бар ғой. Құрметті, бізде біліп қойыңыздар, біздің Матруди Ханафи жолында любойны келіңіздер, мен сіздерге тарихын айтып беремін. Біздің жамағат 19 ғасырда мынандай болғанбыз, 18 ғасырда мынандай болғанбыз, 17 ғасырда мынандай болған біздің ғалымдар, 16 ғасырда мынандай болған, 12 ғасырда осындай болған, 11 ғасырда осындай болған, 9, 8, 7 ғасырда, 6 ғасырда пайғамбарымыз саллаллаху 6 ғасырда пайғамбарымыз келді ғой. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21 ғасыр бойы біздің тарихымыз бар.
біздің кітаптарымыз бар, біздің медреселеріміз бар, біздің ғалымдарымыз бар. Ал сендерде жоқ ондай, жоқ ондай. Мына сахабалардың басынан бастап мына секіреді. Ортада дым жоқ. Біз сахабаның жолын ұстанамыз. Сосын қазіргі жаңа Сауд Арабиясындағы шейхті тыңдаймыз. Ортада қайда? Қайда сендерде ортада ғалымдар? Бұл сөзді не үшін айтып жатыр? Өйткені сәләфизм, ваххабизм ол модадан қалып бара жатқан нәрсе қазір. Кеше ғана Омарға барып келдік. Уммул Қура деген университет бар. Сол университет академик докторы кітап жазғанда үмметті кәпірге шығаруға болмайтындығына. Сол жақтағы мықты шейх Ибн Баз, Асемин деген секілді сол ғалымдарға рот жазған, опровержение жазған. Ол не деген сөз? Жайлап олар да түсініп келе жатыр деген сөз.